Экс-министр Елжан Біртанов пен оның орынбасары болған Олжас Әбішевке қатысты үкім өзгеріссіз қалды. Астана қаласының қылмыстық істер жөніндегі апелляциялық алқасы бұрынғы актының күшін жоюға еш негіз жоқ деп есептейді. Естеріңізде болса, Сарыарқа ауданының нөмірі 2-ші сотының судьясы Ибрагим Әлкенов Біртанов пен Әбішевті платформаны қабылдау кезінде өкілеттілігін теріс пайдаланды деп 5 және 4 жылға бас бостандығын шектеу жазасына кескен. Сондай-ақ олардан денсаулық сақтау министрлігінің пайдасына 1,3 миллиард теңге өндіріп алуды міндеттеді. Экс-шенеуніктер оны 3 ай ішінде төлеуі тиіс. Біртанов болса, жеңіске жеткенше күресетінін айтты. Халықаралық сотқа міндетті түрде береміз. Себебі бұл іс жай іс емес. Хорватияның өкілдері халықаралық сотқа беруге дайын. Сонымен біз ойлаймыз олармен бірігіп халықаралық сотқа жетеміз. Себебі өкінішке орай Қазақстандық сотқа сенім төмен.